Учаскелік полиция инспекторы Жәнібек Баяхметовке келгенімізде ол қала тұрғынына жоғалған телефон қайтарып жатыр екен. Жап-жас тәртіп сақшысын сөзге тарттық. Небәрі 23 жасында мұндай жауапты әрі қиын мамандықты таңдау себебін былай түсіндірді. Обучаюсь на 4-м курсе. В данный момент я сейчас прохожу практику. Бұл мамандықты әкемнің ізін жалғау үшін таңдадым. Қазіргі кезде Қостанай қаласындағы ішкі істер министрлігінің академиясында білім алудамын. 4-ші курс. Ақпан айынан бері тәжірибе жинақтап жүрмін. Жәнібектің үлгі тұтатын тұлғасы Асқартау әкесі. Серік Баяхметұлы да кезінде сержант қызметінен бастаған. Қарағанды мемлекеттік университетінің соңғы курсында жүріп, тергеуші қызметіне орналасады. Содан кейін облыстың түрлі аудандарында тергеушіден аға прокурорға дейін қызмет атқарған. Сонау 90-шы жылдарда түрлі ауыр қылмыстық істерді ашып, тіпті жарақатталған. Алайда жалғыз ұлының бұл қиындығы мол саланы таңдағанын қаламаған. Про своего сына скажу, по большому счету. Мен баламның әскери оқуға түсіп жатқанын білмедім, ішімнен қаламап едім. Ол құжат тапсырып қойдым деді, бетін қақпадым. Ұлым менің ағаларының бұл салада жүргенін көріп өсті. Мәселен, өзім ұлттық қауіпсіздік комитетімен соттан басқа құқық қорғау органдарының барлық саласында жұмыс істедім. Мен де ұлым секілді сержанттан бастағам. Серік Баяхметұлы 10 ағайынды, туған ағасы мен екінісі де заң қызметкері. Одан басқа немере аға інілерін қосқанда Құсайыновтар әулетінен 15 полицей шыққан. Мен уже 12 жыл зейнеткермін, өзім ауған соғысына ардагерімін. Келе жатқан отан қорғаушы күні, әр азаматтың отан қорғау күні мен Қазақстанның бүкіл семьяларына еліміздің бәрін құттықтаймын. Құқық қорғау органына Құсайынов Серік, Хамид, Жанатай сындағаларымыздың ізімен келген едім. Және менің өкшемді басып келе жатқан полицей бауырларыма қызметін абыроймен атқаруды тілеймін. Таныстары ағайынды Құсайыновтардың ұлттық киімі полицей формасы деп қалжыңдайды екен. Біз ерекше еңбек етіп жүрміз деп санамаймыз. Жай ғана отан алдындағы борышымызды өтеудеміз дейді өздері. Ердігүл Дадыбасқызы, Павел Соловьев, Алмасадуақасов, Көкше ақпарат.